Құдай-ай, періште, періште, тәтті қайтейін енді. Содан маған сөйлесіп жатыр, кәдімгі әңгіме айтып жатыр ғой. Сосын келеді, анасы да келеді, әкесі де келеді, шамалы уақыттан кейін, құдай қаласа. Все, Имранчик өзінің үйіне барады екен ғой. Ата-анасымен танысады екен. Иә. Жарайды, жарайды, Алла жар болсын. Әлі, әлі, әлі дейді осы. Алла алла болсын, Алла осы құлшақтардың бар артпашық осымен Келе ғой, Айзентайыма ұқсайтын менің балапаным, келе ғой, келе ғой. Күйсің оған, келе ғой, апайдың күйсің. Тұсауын кестің ғой, осы құлыншақтың мен тұсауын кестім ғой. Шауып кетті ма, жүгіріп жүр ғой. Жүгіріп жүр уже. Жүгіріп жүр, сразу жүгіріп жүр. Маған қыз боламын деп келе жатыр. Менен бір шақ қалмай жатыр. Жерге қойсам, деп кәдімгідей кемсең дейді. Мына жақта СВК салды бізге. Пока деп біз өзіміз кеттік деп. Кәні менің қызым, жаным менің. Әдемі көйлек алып келді, менің көйлегімді кигізіп қойыңыздар. Жандарым, жүректерім, ботақандарым. Ау. Ас болсын. Тамақ ішеміз, тамақ ішеміз, тамақ ішеміз. Тамақ ішетін, тамақ ішеміз. Ойбай, менен қалмай. Тамақ ішеміз.